Нұр Отан партиясы жауапты саяси күш ретінде барлық қиындықтар мен сынақтарды халықпен бірге бөлісіп, әрқашан еліміз үшін күрделі әрі өмірлік маңызы бар шешімдер қабылдап келеді. Сенімін серік еткен партияда Шымкент қаласы бойынша қазіргі таңда 40 мыңға жуық азамат бар. Бүгінгі күні Нұр Отан партиясы нағыз халық пен биліктің арасындағы алтын көпірдің бірі. Барлық бастамаларды, жақсы бастамаларды, еліміздің көркеюі үшін жасалып жатқан бастамалардың қолдауы сол Нұр Отан партиясымен бірге. Дауыс беріңіздер, Нұр Отанмен бірге жарқын болашаққа қадам жасайық. Нұр Отан партиясы халықпен бірге барлық сындардан, қиындықтардан өтіп, бүгінгі деңгейге көтеріліп отыр. Партияның басты мақсаты – мемлекет саясатын халықпен бірге, халықтың арасында насихаттау, халықтың күш жігерін бір арнаға тоғыстыру, бір мүддеге біріктіру. Алдағы саяси додада Нұр Отан 4 қағида бойынша жұмыс жүргізеді. Олар ашықтық, жауапкершілік, нәтижелілік және есептілік. Мемлекетіміздің негізін қалаған елбасымыздың төрағалық ететін Нұр Отан партиясының белсенді мүшесі ретінде мына халықпен үгіт насихат жаңағы мынау сайлауалды бағдарламасын таныстыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Нұр Отан партиясы алдағы уақытта Қазақстанның болашағы үшін бір мүддеге жұмылып, алдағы күндерге жауапкершілікпен қарап, халықпен бірге болмақ. Ұдайы халықтың ортасынан табылып, сенімін ақтауға тырысқан Нұр Отан партиясы нақты нәтиженің, ілкімді істің партиясы атанып, елдің көңілін шыға білді. Елімізді әлемнің ең қуатты 30 елінің қатарына қосу партияның болашаққа сілтейтін темір қазығы. Бүгінгі күні Нұр Отан партиясы өзінің іскерлігімен мына өзінің қатарына жаңа көшбасшыларды қосып отыр. Әйелдер қауымын, жастар қауымын қосып отыр. Сондықтан мен ойлаймын, Нұр Отан партиясы бүгінгі күні үлкен қадам жасап жатыр. Қандай істер атқарылған, сол жетістіктердің, Қазақстанның жетістіктері Нұр Отан партиясының жетістіктерімен тұспа-тұс келеді. Нақты нәтиженің партиясына айналған Нұр Отан алдағы 5 жыл ішінде жүйелі жүргізілетін жоспармен де бөлісті. Аталмыш партия осы деңгейде тұрақтап қалмақ емес. Алдағы уақытта экономикалық және саяси жаңғыру, қоғамды елдік мақсатқа ұйыстыру, мықты және табысты мемлекет құруға бағытталған идеологияны жүзеге асырады. Нұр Отан партиясы басты құндылық ретінде адамды оның жайлы және бақуатты өмір сүруі мен денсаулығын қарастырып отыр. Қазіргі күрделі жағдайда бұл айрықша маңызға ие. Ал Нұр Отан партиясы көздеген мақсат пен арманға халықпен бірге жетеді.